Ал, бисмилля рахман рахим. Биылдыққа арбуз бірінші рет ауыз тиін деп жатырық. Жалпы, Зухра маникюр сынып қапты. Ерасыл, жаным, әшейін. Арбуз, арбуз кепті, ағайын. Но бірақ әлі ерте негізі, арбуздың уақыты емес, по идее. Меруерт бар, молодец, әйтеуір Меруерт өйтіп бүйтіп тірлік жасап жатыр. Дулат мына жақта әнші, живой музыкант, а? Жағымпазданып жатыр. А, өзі де біліп тұр екен ғой, айтпай ақ қойсам да біліп тұр екен ғой. Сол, бізде бүгін күшті ауызашар болады Президентский паркте. Если че, Президентский паркта деп, паркте жүрген болсаңыздар, келіңіздер. Зухра, не, братишка еді ғой деп бір кесіп беру деген жоқ екен, иә? Ас болсын, ас болсын. Түсінген, түсінетін адам түсінетін еді ғой. Осы күйінше салып жібересің ғой қазір. Ақтөрелерді күтіп жатырық, ақтөрелер келсін. Абзал, Ақтөре, Бексұлтан. Қара түннен туа ғой, жаным, сенсіз маған өмір жоқ, жаным, оу. Видеоны билеп жеп отыр ғой арбузын. Почему Арбуз. она, ну почему она все одна? Почему она, почему ко мне? Ерасыл, дәмді ме екен арбуз? Ей, жаным, ақылдым сол. На нее. Только это все, только это все. Бұлай қалып кетпейді енді, достар, бұл до конца ғой, Алла қаласа. Аузы ораза айы бітеді, ол кезде вообще Медеуге баратын боламыз. Президентский парктің ішіне кіріп келсеңіздер болады, достар. Қараңыздар, таза ауа, мощный. Ақтөре, Бексұлтан, әуде жіберіңдер. Ассалаумағалейкум. Керемет болды. Спортсмендер тренировка істеп жатыр қазір. Бастадық десейші. Ассалаумағалейкум, достар. Ауызашар басталмай жатып, мына жақта жіберіп жатыр ғой тамақты. Кім, кім, қайсысы, қайсысы, кім? Меруерт жақсы келін болады екен, иә? Айтшы, Хамо. Қатты мақтамай ақ қойшы басынан, осы мақтағаннан. Ерасылды ойнатуға алып кетті ғой, Ерасылды ойнатуға алып кетті ғой. А, ол жағы енді күшті, бірақ осы Салаты қыздарды тұрақ тез-тез қойды. мақтаймыз да, сосын аяқ жағында өзіміз ай, мынандай екен ғой деп қаламыз. Сол үшін уақытқа салайық, уақыт көрсетеді. Жоқ, жақсы жағын көрем десең, жақсы жағын көресің ғой всегда. Так что күшті қыз, көре алмаушылық деген жоқ болсын. Мен күтіп қалдым ба? О, родной жүр ғой мына жақта. Давай, дастархан жасаңдар, ей. Қанша сағат? Базар жоқ. Біраз жерге кетіп қалыппыз ғой. Иә, достар, осылай болып кетті. Біз енді ауыз ашамыз.